Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде мәслихат бағдарламасы. Сіздермен бірге Рауан Дәли. Біздің бүгінгі қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Ол облыстық мәслихаттың депутаты Өтебалиева Шаттық Саматқызы және Тасқала аудандық мәслихатының хатшысы Бейсенғалиева Жанар Нұрболатқызы. Қош келдіңіздер. Рахмет. Енді сөзге кезек берместен бұрын алдымен өмір баяндарына тоқталып өтсек қонақтарымыздың. Өтебалиева Шаттық Саматқызы 1989 жылы Қазталов ауданы жас ауылында дүниеге келген. Білімі жоғары. Оқу орнын әлеуметтану мамандығы бойынша бітірген. Еңбек жолын Орал қалалық білім беру бөлімінен бастады. Әр жылдары нөмірі 45-ші орта мектепте әлеуметтік педагог, мектептен тыс жұмыс орталығы бұқаралық бөлімінің меңгерушісі, Орал қаласының білім беру бөлімінің тәрбие бөлімі әдіскері, директорының міндетін атқарушы қызметтерін атқарды. 2020 жылдың қаңтарынан бастап мектептен тыс жұмыс орталығы директорының орынбасары. Облыстық мәслихаттың депутаты. Бейсенғалиева Жанар Нұрболатқызы 1974 жылы Орда ауданының Ескір ауылында дүниеге келген. Білімі жоғары. Дәулеткерей атындағы Батыс Қазақстан өнер институтын бітірген. Еңбек жолын Жәнібек ауданында мәдениет саласынан бастап, аудандық мәдени демалыс орталығының директоры болды. Сондай-ақ Тасқала ауданының да мәдениет саласында еңбек етіп, 2006 жылы халық театрын ашты. 2010 жылдан 2020 жылға дейін Тасқала аудандық мәдени демалыс орталығының директоры қызметін атқарды. 2012 жылдан бастап аудандық мәслихаттың 5-ші, 6-шы және 7-ші шақырылым депутаттығына сайланды. 2021 жылдан аудандық мәслихаттың хатшысы. Құрметті телекөрермен, біздің қонақтарымызға сұрақтарыңыз болса, төмендегі нөмірлерге хабарласып, не болмаса, WhatsApp желісіне хабарлама жолдауларыңызға болады. Алғашқы сұрақ, енді Жанар Нұрболатқызы өзіңізге жолдасақ. Жалпы аудандық мәслихаттың жұмысы қалай өрбіп жатыр? Сайлау барысында аудан депутаттарының қатары қаншалықты жаңарды? Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Ағымдағы жылы 10-ші қаңтарда өздеріңіз білетіндей Тасқала аудандық жалпы мәслихаттардың депутаттарының құрамы жаңарды. Соның ішінде Тасқала аудандық мәслихатының депутаттарының 7-ші шақырылымы сайланған болатын. 7-ші шақырылған ауданымыздағы алғаш сайланған депутаттық құрылым 3 партиядан тұрады. Ол өздеріңізге мәлім. Нұр Отан партиясынан 8 депутат, ауыл партиясынан 2 депутат, Ақжол партиясынан 1 депутат болып жалпы құрам сайланды. Енді жалпы депутаттардың құрамы 81%-ға дейін өзгеріп жаңадан сайланған болатын. Енді аудандық мәслихаттың өздеріңіз білетіндей 2 тұрақты комиссиядан тұрады. Біреуі бюджет және екіншісі әлеуметтік мәселелер жөнінде. Өзім мәслихат хатшылығына келгенге дейін 5-ші, 6-ші шақырылым депутаты болып, ауданда жаңағы игі істердің басы қасында жүрдім деп айта аламын. Соның ішінде жаңағы әлеуметтік мәселелер жөніндегі тұрақты комиссияның төрайымы болып, 2 шақырылымда да жұмыс атқардым. Оның ішінде жаңағы тек қана әлеуметтік мәселелерді шешу емес, аудандағы бюджеттік мәселелердің де оңтайлы шешімін табуына үлкен үлесімізді қостық деп айта аламын. Енді жалпы сіздің сұрағыңызға орай мәслихат деген бұл жаңағы мәслихаттың құрамындағы депутаттар деген бұл енді халықтың атынан сөйлейтін адам деп айтуға толық негіз бар. Жалпы мәслихаттың жұмысын халық жаңағы біліп көріп отыру үшін мен өзім осы келгеннен бастап ашықтықты жаңағы халық мәслихаттың жұмысын біліп отыру үшін жаңағы мәслихаттың сайтынан басқа Facebook парақшасында ашып қойған болатынбыз ауданда. Сол Facebook парақшасы арқылы халыққа жаңағы тиімді болу үшін жаңағы жаңартып отырамыз. Жұмыстың барлығын ашық көрсетіп отырамыз. 100 осы қаңтар айынан бастап осы кезеңге дейін 131 материал жарияланды. 15 жаңағы депутаттардың тікелей эфирі болды.
және өзім осы жаңағы медиа ақпараттылықты қолдау бағытында осы облыстық телевидениеге келіп, ел алдында бағдарламасына да шығып, осы аудандағы бірқатар жұмыстарды айтып өткен болатынмын. Жалпы сайлау алды үгіт-насихат кезінде халық көтерген мәселелерді шешу қалай жүріп жатыр? Арнайы бір бағдарлама қабылданды ма? Аудандық депутат. Жалпы біздер енді осы депутаттыққа сайланар алдында өздеріңіз білесіздер, праймеризден өтіп, жаңа сүзгіден өтіп дейді ғой, барлығы да елдің алдындағы бағдарламаларын айтып, таныстырып, осы депутаттыққа үміткер ретінде өтіп, депутат болып, жаңағы мандаттарын қолдарына алғаннан кейін халықтың сенімін арқалау ол оңай нәрсе емес. Жаңағы алған аманаттарымызды толықтай жаңағы атқарып, соны шешуге тырысып жатырмыз. Ол мынандай бағытта, мысалға біздер өзіміз 88 аманат алған болсақ, жалпы 11 депутат, соның қазір 40 үшін толықтай жаңағы енді 5 жыл мерзімге сайланған депутаттар болғанымызбен, біздер қазір тек қана 1 жылын ғана аяқтайын деп жатырмыз. Сол берілген өзіміздің меншігіміздегі уақытта 1 жылдың ішінде біздер жаңағы 43 мәселені шешкен екенбіз. Өзім сараптап, иә, қарағанда. Енді ол өзіміздің шеше алмайтын мәселелеріміз болса, тиісті жаңағы мемлекетті жаңағы органдарға, немесе жаңағы мекемелерге жолдап, соның сұрақтардың шеше алмаған жағдайда да сұрақтың жауабын алып беріп отырамыз. Түсінікті. Шаттық Саматқызы, келесі сұрақты сізге жолдасақ. Жалпы енді сіз облыстық мәслихатта мына жастар ісі, гендер саясаты төңірегінде мәселелерді көтересіз. Жалпы енді осы өңірдегі жастар саясаты қалай іске асып жатыр? Қазіргі таңда жастарды қандай мәселелер қозғайды, оны шешу жолдарын депутаттар қалай жүзеге асырып жатыр, сол жайында бір тоқталып өтсеңіз. Енді қайырлы кеш болсын бүгін баршамызға. Енді жаңадан бері әріптесім айтып жатыр, енді басты мақсатымыз бұл өзгерістер жолы. Әр адамға жақсы өмір сүру осы біздің басты мақсатымыз болып табылады. Жалпы Батыс Қазақстан облысы мәслихатшанынан Нұр Отан партиясы депутаттары қазіргі таңда осы 2025 жылға дейін жол картасын бекітіп, осы 1300 іс-шара бекітіліп, соның 29% орындалды деуге болады. Соның ішінде тоқталатын болсақ, өзім жас депутат ретінде осы жастарға бір бүйрегім тартып тұрады. Бұл енді қазіргі таңда осы мемлекет тарапынан қолдаулар өте көп, әсіресе жұмыссыз жастарға қолдау, мына жұмыспен қамту бөлімімен жастар саясаты басқармасымен біріккен арнайы жұмыс картасы бар. Сол карта аясында 4000-нан астам жастар жұмыспен қамтылып отыр. Енді дипломмен ауылға, дипломмен ауылға бағдарламасымен 300-дей жас жаңағы несие алып отыр. Сонымен қатар мына жазғы уақыттағы, сонымен қазіргі кездегі жүргізіп жатырған жасыл ел бағдарламасы, мына бастау бизнес жобасы бойынша 349 жасымыз жаңағы білім алып, өздерінің бизнесін бастауға мүмкіндік беріп отыр деп айтуға болады. Енді қазір жастардың тобы әртүрлі ғой. Мемлекеттік құраушы жастар әртүрлі бағыттағы жастармен жұмыс жасау үшін қазір 14 жастар ресурс орталығы бар жалпы облыс бойынша. Соның мысалы Ақжайық жастары мен Орал жастары осы қалада, қалған аудандарда барлығымен үнемі байланыстамыз. Енді осы жақында үлкен осы тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған жұмыс жоспары бекітіліп, Нұр Отан партиясының қолдауымен көптеген игі шаралар атқарылуда. Мысалы тоқталатын болсақ, волонтерлік қызмет, волонтерлік қызметтің өзінің бағыты әртүрлі. Мысалы эко-волонтер, әлеуметтік волонтер, білім волонтері, барлығы барынша осы жастардың уақытын тиімді өткізу үшін осы тығыз қарым-қатынас жасай отырып, жұмыстар жүргізілуде деп айтуға болады. Енді мына жақында осы Жаңақала ауданына барып келдік. Ол жерде жастармен кездесіп, жастардың өздерінің ұсыныстарын тыңдап, мына дипломмен ауылға барған жастар бар. Қазіргі таңда жаңа көрем, білем деген балалар, жастарға өте жағдай көп деп айтуға болады. Енді мына нет тобындағы жастар дейді, белсенді жастар, мына активті түрде өзінің деңгейін көтеріп отырған, бизнес бастап отырған жастарымыз бар. Сол нет тобындағы жастарға мысалға мемлекет бағдарламасына сай үкіметтік емес ұйымдарға қазір тапсырыс беріледі ғой, шара өткізуге. Сол тапсырыстар арқасында, мемлекеттік тапсырыс арқасында көптеген игі шаралар жүргізіліп жатыр. Соның бірі осы бізде
мына болашақ бағдарламасы негізіндегі Салтанат Туманбаева мысалы нет жастармен жұмыс жүргізсе, өзіміздің Орал жастары Дулат бастаған үлкен команда бар. Ол жерде жаңағы жас ақындарды қолдау, мына кішкентай мектептегі балалар мен жастарды біріктіріп, мына білімділер додасы жобасын енгізген еді. Сонымен қатар ауылым ел бесігім деп туған жерге тағзым, үлкенге құрмет кіші кезет. Осының барлығын біздер осы жас буын өзіміздің септігімізді тигізуге, осы игі бастамаларға көшбасшы болып жүрген жастар өте көп деп айтуға болады. Мхм. Түсінікті. Жаңа бизнес бастау деп жатсыз ғой, бағанағы кәсіпкерлік бастамаларды қолдау бағытында жастардың. Бұдан басқа бағдарламалар бар ма? Бұрын мысалы жас проект деген сияқты жобалар болды ғой. Қазір ондайлар жоқ ау деймін. Иә, жас проект осы біздер жастар отанға деген бағдарлама бар. Өте жақсы сұрақ қойып отырсыз. Осы жақында өзім Шымкент қаласына осы Батыс Қазақстан облысы делегациясы құрамында барып келген едім. Осы бір-екі күн бұрын біздің Батыс Қазақстан облысында да Евразия туристік орталығында жастар отанға саяси лагерь өткізілген болатын. Бұл бағдарламаның беретіні мысалға белсенді жастарды бір ортаға барлығын біріктіріп, осы 2-3 күндік лагерде коуч-тренерлар шақыру арқылы мықты мотивациялық кездесулер, мына саяси бағыт бойынша болсын, әлеуметтік бағыт бойынша болсын, кеңестер. Мысалға біздер енді менде депутат болам деп ойлаған жоқпын. Өзімде осы волонтер ретінде 2020 жыл біздерге енді сондай бір ауыр жыл болды ғой. Сол кезде карантин кезінде көптеген мына белсенді жастар шықты, волонтер жастар. Өздерінің есімі аталғаны бар, есімі аталмағаны бар. Мына халық алғысы медалінің иегері атанып көптеген жастар алғыс хатпен, медальдермен марапатталды. Осы жастар отанға бағдарламасы аясының бір жақсысы біздер мына тәжірибе алмасу. Мысалға мына шетелден келген өзіміз сияқты жастармен тәжірибе алмастық. Ол жердегі мысалға өздерінің бағытында жүргізіп жатырған жұмыстарын біздің Қазақстанның жастарына үйретіп, біздердің өтіп жатырған жұмысымызды оларға үйретіп, сондай бір белсенді қарым-қатынасты орнаттық деуге болады. Енді бізде көп ұлтты мемлекетпіз ғой. Жастарымыз өте белсенді, мысалға әлеуметтік желіні қазір үнемі пайдаланады. Әлеуметтік желі арқылы біздер осы өткен шаралардың барлығын, осы бағдарламаларды жаңа сіз айтқан міндетті түрде жас отан парақшасында, ақжайық жастар парақшасында, Орал жастар деген парақшамыз бар. Сол жерде жаңағы жұмыссыз жастарға, немесе бизнес бастағысы келетін жастарға, сондай бір шығармашыл жастарға қолдау үнемі хабарландыру арқылы жеткізіліп отырады. Жалпы әлеуметтік желі демекші, жалпы әлеуметтік желіде көтерілген мәселелер облысқа қатысты болсын, ауданға қатысты болсын, депутаттар тарапынан мысалы бақылау алып, мысалы соны шешу бағытында жұмыстар жүргізіле ме? Мысалы әлеуметтік желіде түрлі мәселе көтеріледі ғой, ауыл аймақтағы болсын, қаладағы болсын. Иә. Бізде мысалға облыс бойынша айтатын болсақ, бізде Нұр Отан партиясы жанынан көптеген кеңестер құрылды. Мен өзім жастар кеңесінің төрайымы боламын. Мысалы қарапайым алатын болсақ, осы қаламыздағы жатақханалардың жағдайын білу. Әлеуметтік желіде бір осы Қазақстан бойынша бір басқа қалаларда, біздің облыста емес, осы жатақхана бойынша айқай шу көтерілген еді. Сол бірден естіген бойда біздер осы кеңестің құрамын жинап, комиссия құрып, хаттама толтырып, осы жаңа жатақханалар қалың қалай студент атты акция өткізген едік. Сонымен қатар осы әлеуметтік желіде көтерілген мәселелердің бірі, бұны барлығыңыз білетін боларсыздар, мына санаториялық мектептің, 20-шы мектептің ата-аналар қарсы болып, барғылар келмей, жаңа көптеген бір кекілжіндер болды. Сол тұста осы Нұр Отан партиясы жанынан жаңағы кеңеске салып, бірден ата-аналарға шешімін беріп, бір нүктесін қойды деп айтуға болады. Сосын мына Орал, Самара, Саратов трассасындағы ауыр жүк көлік жүргізушілерінің айқайшуы, оны да жаңағы бір өзінің ұстайтын бір ақшалары бар ғой, қаржылай. Соны жаңағы бірден шешімін тауып ұстамайтын етіп, жаңағы партия үлкен қолдау білдірді деп айтуға болады. Енді көптеген сондай бір мәселелер бар. Бізде қоғамдық қабылдауда қарапайым бір жалақысын дұрыс алмаған үлкен ағаларымыз келіп айтады. Сонда енді бірден айтамыз, біздер басшыңызға барсаңыз, осыны сізге басшыңыз да шешіп береді деген кезде осы партияға деген мүмкін сенімділік болар. Біздер сондай кезде бір қол ұшымызды бергіміз келіп, үнемі жаңағы белсенділік танытамыз деп айтуға болады. Бұл шаруа ауданда қалай іске асып жатыр мысалы, әлеуметтік желіде мониторинг жасау дегендей? Енді мен жаңа шаттықтың сөзіне толықтай қосылам. Енді барлық жерде де әлеуметтік желі болған жерде енді халық отырады. Қазір халық дейтін өте көздері ашық.
Ирелі ұсақты жаңағы болып жатқан проблемаларды жоқ, бізге бұл соқпайды екен деген ондай қасаң пікір жоқ бізде. Сол жаңағы кішкентай проблема болса да жаңа Нұр Отан партиясы арқылы біздер шешіп сол жерде жауап беріп, уақытылы жауап беріп отырамыз. Жақсы, түсінікті. Жалпы осы ауданда енді бағанағы газбен, сумен толықтай қамтылып деп жатыр. Жалпы енді қазіргі таңда шаруалардың жағдайы қалай, фермерлердің бағанағы малды сумен қамтуда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Сұрағыңыз өте орынды, рахмет көп-көп. Жалпы біздің ауданымыз жаңағы облыс орталығынан өте шалғай емес, жақын аудан. Инфрақұрылымы, жалпы экономикалық жағдай өте жақсы, көп мәселелерді дер кезінде шешкен, проблемалары шешілген аудан деп мақтанышпен айталамыз. Жол мәселесіне келетін болсақ, біздерді қазір енді сіздің сұрағыңыз болмаса да мен жауап беріп кетейін. 85%-ға жол біздің аудан ішілік және ауылдарға кіре беріс жолдар барлығы асфальтталған. 85%-ға. Енді көгілдір отынмен қамту 97%-ға қамтылса, ауыз сумен қамту 95%-ға толықтай орындалып отыр бүгінгі таңда. Ол мәселе жөнінде көп бізде жаңағыдай үлкен проблема жоқ. Жалпы шаруалардың енді барлық жаңағы аудан көлеміндегі мына Шалғай аудандардағы естіп отырамыз, көріп отырамыз жиі малдың суғарым жерлері жаңағы тапшылығы деген үлкен алаңдаушылық туғызып отыр. Бұл су тапшылығы деген жалпы айтады ғой, бас ауыртатын мәселе деп. Сол бізде мына соңғы 5 жылда тоған бөгеттерді қалпына келтіру жұмыстары біздің ауданда қолға алынып жатыр. Соның ішінде жаңағы 4 бөгет тоған қалпына келтіріліп, қазіргі таңда соның ішіндегі жаңағы мен айта кететінім, Ақбұлақ деген жаңағы біздің Ақтау ауылындағы бөгет бар еді. Ол бөгетті ауылдың ақсақалдары, жергілікті тұрғындар жаңағы мәселе етіп көтеріп, ол облыс әкімінің құлағына жетіп, облыс әкімі Ғали Нәжімеденұлы Исқалиевтің қолдауымен сол жердегі жергілікті жаңағы басшылардың жұмысының арқасында бүгінгі таңда бөгет керемет іске қосылды, оған балықтар жіберілді, тұқы балығы жіберіліп, осы 2 жылдан бері балық аулап, ауылдың халқы мәресәре, мал сол жерде жүреді. Енді былай қарағанда су деген, су бар жерде адам тіршілік ете алады ғой. Сондықтан мен енді сол біздің аудандағы үлкен-үлкен 4 бөгет бүгінгі таңда қалпына келтіріп, енді болашақта әлгі балығы қайдай тулаған, бақасы қойдай шулаған керемет мәресәре елге айналады деп ойлаймын енді. Жақсы, бәрекелді. Жалпы бана жол жайында айтып отырсыз ғой. Енді аудан орталығы 85% деп асфальтталған. Ауылдық округтерге түгелдей жол салынды ма, әлде оларда да бір қажеттілік бар ма? Ауылдық округтерге бір 5 ауылға бүгінгі таңда сол енді ауданның ішіндегі де бір қысқа көшелер бар, соларға сметалық құжаттамалар дайын тұр. Бүгінгі таңда енді республикадан жаңағы ақша берілетін болса, ол жолдарды да істеп алармыз. Енді бүгінгі таңда бізде үлкен мәселе бір жолы ауыр, енді былай Бөкей Ордасы ауданына қарағанда біздер 18 шақырым жерлерде кішкене жол жоқ болып қалып жатырса, соны проблема деп санаймыз біздің ауданда. Бірақ ол да бір мәселесі, сол мәселе шешіліп кетті. Атамекен ауылына бүгінгі күні 18 шақырым асфальт жолы күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Жаңағы нұрлы жер бағдарламасы бойынша. Ол да бітіп, енді переходящий проект деп айтады ғой, келесі жылы аяқталады. Түсінікті. Шаттық Саматқызы, жалпы осы биылдан бастап облыстық мәслихаттың депутаттары әрбірі бір белгілі бір жобаны қолға алып іске асырып жатыр екен. Ол облыс әкімінің тапсырмасы сай. Жалпы сіз қандай жобаны қолға алдыңыз, сол жайында айтып өтсеңіз? Шыны керек, бір жағынан бұл мүмкіндік, бір жағынан өзімізде сол бірге кірісіп, етене бірге жұмыс жасағанда бір нәтиженің бар екенін көреміз. Бұл жақсы бір жобалардың жаңағы әрбір депутат өзінің жаңа жұмыс жасайтын орнына байланысты бағыты бойынша жаңа өзімізге таңдауға мүмкіндік берді. Енді мен мына Жас Отан жастар қанатының жаңағы қолдауымен, волонтерлармен деп айтуға болады, мейірімді жүрек деген
жоба бастадым. Бұл жобаға сонымен қатар өзім жұмыс жасайтын мектептен жұмыс орталығының әкімшілігіне үлкен рахмет айтқым келеді. Себебі деген жалғыздың үн шықпас дейді. Ол біріккен жұмыс жаңағы ерекше білімді қажет ететін отбасы балаларын анықтап, мына сайлауалды бағдарламада айтып едік, аналарды қолдау деп, балалардың қауіпсіздігін қолдау, ерекше білімді қажет ететін балаларға қолдау жасау деген жаңағы бір айрықша мәселе міндет ретінде бізге беріліп еді. Сол бағытты қолдау мақсатында осы мейірімді жүрек акциясы аясында биыл 4 шарамыз өтті. Әр шараның өзіндік деңгейі, өзіндік миссиясы болды. Бұл басты мақсат жаңағы мына жеке кәсіпкерлерді белсенді түрде тарта отырып, әлеуметтік көмекті қажет ететін отбасы балалары және ерекше білімді қажет ететін отбасы балаларына аналармен біріккен түрде түрлі акция, кездесулер, форумдар өткізілді. Енді биыл 99 бала жаңағы, соның ішінде 24 баласы ерекше білімді қажет ететін балалар бар екен. Бірінші сыныпқа баратын әртүрлі жаңағы категориядағы сол балалармен менің алғашқы мүмкіндік шектеулі балаларды. Иә. Менің алғашқы қадамым атты фотосессия ұйымдастырдық. Бұл жай қарапайым сияқты болып көрінеді, бірақ та ол процеске көп деген еңбек кетті деп айтуға болады. Мысалы, отбасы келді, оған арнайы футболкалар тапсырыс береміз. Фотоға түсіретін жер студия таңдалады. Соның барлық процесін көргенде, қазір қоғам өзгерді деп айтуға болады. Мейірімді адамдар өте көп. Сол процесті көріп, жаңағы бірінен бірі көріп, блогерлар көмектесті. Сонда айтады, біздерді осындай бір акцияларға шақырып отырыңыздаршы, біздерде өз үлесімізді қосқымыз келеді деп. Осы мейірімді жүрек акциясын бастап кеттік. Қазір ол фотосуреттер біздің Шабыт, мына Зашаған кентінің Шабыт балалар шығармашылық орталығының әдемі бір мейірімді жүрек деген бір орталығы бар. Жаңағы өткен кезде, бір күні келген кезде байқайсыздар. Сонда жаңа фотоларды шығарып, бір блог жасап қойдық. Сонымен қатар енді елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы бар. Сол бағдарламаның жалпы тарихы, міндеті өте керемет құрылған. Осы бағдарлама аясында мына ақындарды қолдау, мына ұлы даланың жеті қыры деген бағдарламаларды сүйене отырып, біздер осы Талап Таймасұлының есімін беріп Шабыт орталығынан ақындар, жас ақындар мектебін аштық осы жақында. Сондай бір жобалар жүзеге асырып жатырмыз. Сонымен қатар мына қайырымдылық шаралары үнемі жүргізіліп отырады. Бұл ассамблея жастары жаңа түрлі этнос өкілдері бар ғой, сол жаңағы өздері жаңағы мына жеке шаруашылықтары бар немесе жеке кәсіпкерлер тарту арқылы ай сайын жаңағы 30 отбасынан көмек ұйымдастырдық деп айтуға болады. Бұл енді егер де көріп білгілеріңіз келсе әлеуметтік желіде үнемі жариялап отырамын. Сонымен қатар біздерде бақытты ана, бақытты бала жобасы, бұл жаңағы көп балалы аналарды қолдау, үнемі мына Тұғырым аналар қоғамдық бірлестігімен біріккен, сонымен қатар көптеген үкіметтік емес ұйымдармен үнемі бірігіп, осы біздің осы бақытымызда, байлығымызда мемлекеттің тұғыры осы отбасы, соған байланысты осы отбасының мықты болу үшін осындай жобаларды енгізіп отырмыз. Ай сайын жобалар жүргізіліп отыр. Енді әлі де жұмыстар көп, оған үлкен тәжірибе керек, уақыт керек, бір нәтижесіне жетеміз деген ойым бар. Рахмет. Иә, осындай игі істеріңіз арта берсін. Аудандағы шырайлы шаруалар да көбейе берсін. Енді келгендеріңізге көп көп рахмет. Біздің уақытымыз тәмамдалды. Келесі жүздескенше деп көрерменмен қош айтсамыз.